Қазақты ешқашан сыртқы жаулар жеңе алған емес. Қазақтың ішінен шыққан сатқындар қазақтың түбіне жеткен. Кезінде осы Әліби Жангелдиндер қазақтың зиялыларын сатқандай, әрбір заманның өзінің сатқындары бар. Сондықтан естеріңде болсын. Қазақтың мүддесіне қарсы, қазақтың тіліне қарсы болғандардың барлығы қазақтың жаулары. Сондықтан да қазақ халқы біздің тіліміз, діліміз, дініміз, өзіміздің түпкі тамырымыз, ол біздің ең басты құндылығымыз. Сол құндылығымыздан айырылмау үшін барлығымыз қазақ тілінде сөйлеп, қазақ дәстүрлерін ұстанып, қазақтың жерін, елін, халқын қастерлеуіміз тиіс. Ал провокаторлардың барлығын ұлттық қауіпсіздік комитеті тексеріп, барлығын жауапқа тартуы тиіс. Оян қазақ, көзіңді аш, көтер, басты. Мынау қалалық автобустардың жолақысы 500 теңге болсын деп өзінше бір идея тастап жүрген бір жігіт сымақ. Бұл деген не сұмдық сонда бұл? Өз елімізде өзіміз, өз ұлтымыздан шығып, іштен шыққан жау жаман дегендей, өз ұлтымыздан шыққан мәңгүрттер ма сонда бұлар? Таза мәңгүрттер деп кезінде қолдан істеп адамды мәңгүрт қылған ғой. Бұлар енді қалай бұл? Сол кезіндегі мәңгүрт болғандардың тұқым қуалайтын ауру ма екен мәңгүрт деген? Бір мәңгүрт болған адамдардың тұқымына қуалаймеген ауру сол. Бұлар қалай енді өздері бұл ұлттық намыс, ұлттық болмыс деген жоқ болған ғой ондай қасиеттердің бойында. Болмаса ол халық жауының тірлігін істеп отыр, халық жауының ісін. Халықтың игілігіне деп жаратылсын деген ой жоқ. Кезінде газды да қымбаттатсын деп, одан жол ақысын қымбаттатсын деп, бұл халықтың қалтасына қаншалықты ауырып болатынында шаруасы жоқ. Тек сол халыққа қарай қысым көрсету, халықтың жаңағындай тұрмысына мен санаспай, қалтасын қағу болып, ойынның бәрі сондай сияқты. Болмаса қандай бұл енді келіп көрші мемлекетке өз тұралап жүрген тілімізді онан сайын дамып баратыр деген сияқты қылып, соларға ақпар беріп, солардан бір жәрдем күткендей болып, бір шара қолданылатындай әрекет күтіп отыр оның сөзі бойынша. Енді бізде қанша азаматшаларымыз осы қазақ тілін қорғап сөйлейміз деп, олар шара қолданылып, істі болып, сот қозғап, үкім шығарылып кетіп жатыр. Ал бұған ешқандай мемлекет тарапынан ешқандай не болған жоқ әзірге, болмай да тұр. Бұл деген сол үкіметте жоғарыда отырғандардың өзінің істеп отқан шаралары ма екен әлде? Халықпен ұлтаралық жаңағыдай араздық тудырады деп біреулердің сөйлеген сөзіне жаңағыдай ілік іздейді үкіметтен. Ал бұндайларға үндемейді. Яғни қалай түсінуге болады? Яғни олар солардың өздерінің адамдары, солардың істетіп отқан ісі ме екен әлде? Болмаса неге шара қолданбайды бұларға? Тағысын бір өткенде бір жігіт мұғалім мектепті қазақ тілі болады деген мектепті кейіннен аралас мектеп болады деген сыбыс шыққанда соған наразылық білдіріп өзі барамыз, көреміз деген сөзіне бола, барамыз деген сөзіне бола, сен жаңағы елді, халықты көтеріп, яғни митингке шақырдың деген желеумен оны 15 тәулікке қамап, соған жаза қолданды. Ал енді бүгін қарап отырсақ, және бір Алматыда бір мектепте жиналып алған, олар жиналып алған, барамыз, көреміз деген әңгіме емес, бұлар уже жиналып мектепті аралас мектеп қылуын талап етіп отыр. Үкіметтен талап етіп отыр. Оларға шара жоқ, қолданылатын, ешқандай қолданылып жатқан жоқ. Неге?
ұлтаралық жаңағыдай араздықты үкімет басында отырған азаматтар өздеріңіз соны қолдан жасап отырған жоқсыздар ма осы істеріңізбен? Неге қазақ тіліне келгенде шара қолданылады, іс қозғалады, қудаланады, ал орыс тіліне қазақ тілі дамып баратыр деп Ресейден шара қолданылуын талап етіп отқан адамға ешқандай да шара қолданылмайды. Және өзіміздің мектеп аралас мектеп болмайды, тек қазақ тілі мектеп болады деген азаматтың бір ауыз сөзіне, барамыз деген сөзіне іліп алып, оған шара қолданылады. Осы тірліктерге қарасақ, үкімет басында отырған мырзалар ұлтаралық араздықты өздеріңіз туғызып отқан жоқсыздар ма? Осындай сұрақ, осындай ой келеді адамдарға, халыққа. Неге деген сұрақ туылады. Қазақ тілі дамып кетсе, Қазақстанда мүмкін жоғарыда отырған сол шенділердігі шамалы қиындау болып қала ма? Істеріңіз жүрмей қала ма? Шаруаларыңыз жүрмей қала ма? Бизнестеріңізге кесір болып қала ма қазақ тілі? Күнкөрістеріңізге қиын болып қала ма? Болмаса қалай енді? Неге басқа мемлекеттің тілімен, басқа ұлттың тілімен сөйлегендерге, басқа ұлттың тілін талап еткендерге ешқандай шара болмайды да, тек қазақ тілін, қазақ елінде, қазақ жерінде тұрып, қазақ ұлттары қазақ тілін талап етсе, оларға шара қолданылады. Міне осындай сұрақ халық арасында, ел арасында туындайды. Өз басында сол осы елдің азаматы, осы елдің менің ұлтым, менің жерім болғаннан кейін мен де білгім келеді, неге бұлай болып жатқанын. Неге биліктен, үкіметтен орыс тілін талап еткендерге шара қолданылмайды, ал қазақ тілін талап еткендер жазаға ұшырайды. Осындай сұрақтар адамдардың арасында да әңгіме болып жатыр. Еліміз еңселі, тіліміз тұғырлы болсын десек, ел болып тілімізді өзіміздің қолдайық, халық болып, ел болып, биліктен, үкіметтен талабымыз тілімізді тұғырына қоюға әрекет жасайық дейміз. Амандықта болайық.